Алаяқтарға алдансаңыз, оларға рахмет айтыңыз. Бұл жөнінде өзімнің басымнан өткен бір оқиғамен сіздермен бөлісемін. Мүмкін, сіздерге ол сабақ болар. Бастапқы кезде осындай аз сумма жоғалта бастайсыз. Одан сабақ алмасаңыз, осы сияқты оқиғалар сіздің басыңызға айналып келе береді, келе береді. Енді ол ауқымды ақша жоғалтқан бір оқиғамнан бастайын. Осындай интернет қарап отырамын, ішінде трейдинг деп шығады. Ақша салсаңыз, сізге ақша келе береді. Біз бәріміз осындай жеңіл ақшаны алғанды жақсы көреміз ғой. Сонымен өзімнің телефонымды қалдырамын. Әлгі жерде маған хабарласады: «Сіз бізге 500 доллар салыңыз, біз сіздің ақшаңызды көбейтеміз», – деді. Сонымен мен өзімнің оңай қалтамдағы ақшамды сол адамның карточкасына саламын. Сала салысымен бірден түсінемін, что ол ақша маған қайтып келмейтінін, алаяқтарға жолыққанымды. Бірден енді бұл мәселенің шешімін табайын.